көлінің арқасында бір ноғай көйім. Эвеллері чантаған инсан батқан. Қалмаған юровы, қалмаған сойу. Шу койдыр қалбиме үмітлер қатқан. Сивашның ағарып қатқан тұзлары. Сайкин балчықлары батқан сазлары. Бөле гүзел сөзлеріні Шакир Селім менің бір давам бар, ватан давасы деген шырынды язам. Ватан бұ ер бұрымызның ең қиметлі топрағымыз сайлам. Бүгін тарих үзлері программасы Қырымның меркезі сайылған Сейтлер районының Чая көйіне ел алам. Көй ярымадамызның шымали шарқ тарафында ерлешіп, бұйық қарасу өзенінің екі ялысының ашағы ақылында бұлына. Меркез, яни Сейтлер есе 6 километр ұзақлықта. Автобуслар Сейтлер қарасу базар, ве Сейтлер ішкі йонелішінде қатнай. Шынды Жылябовка эвеллері Андреевка адыны ташыған көйінің тарихы қадими Урус Хожа Шейх көйінің янында тешкілетілген екен. Қырым дженкінден соң яшаған қырым татарлар Түркиеге ижрет етелер. Соң айны ерлерге Русиеден инсанлар көчіріліп кетірілі. Өзеннің екінші тарафында есе бұлғарлар ерлеші. Раньше было наше поселение было называлось Андреевка. Ныне потом была переименована в Жылябовку в честь революционера Жылябова. Оттуда вот после революции пошло. Шымды көй шурасының берген мәліматына көре, Чая көйінде 3150 инсан яша екен. Олардан тахминен 200 айлесі қырым татарларыны тешкілете. Көй башы есе кене тарихке қайта. На сегодняшний день мы первое место по численности населения. Было много рабочих мест, вот, были сады у нас, виноградники большие. Ну, к сожалению, эпоха Советского Союза, как бы в период 85-90-е годы, был сухой закон Горбачевым Михаилом Сергеевичем. И пришло, просто вырубали на корню. Это все производство. 1871 сенесі июнның 4-інде Чая көйінде яңы башланғыч мектеп ачыла. 1886 сенесі есе көйде 473 инсан яшап, 73 хожалық олғаны қайт етіле. 1892 сенесі есе инсанларының саны 633-ге ете. Зиманеви мектепке өз аятыны бағышлаған инсанлардан бірісі Нақие ханымдыр. Ватандашымыз Қырым ве Қырым татар тілінің инкішафына өз істесіне қошты. Мен Қырымда доғмасам да, Өзбекстанда доғдым, амма ләкен. Асылында менім тамырларым Сейтлер қасабасында. Қартанам Шубань көйінден, шымды Лушки ады. Қайнанам Бешқұртқа көйінден, шымды Тамбовқа. Башта Тамбовқа, Бешқұртқа болған, шымды Тамбовқа. Ана бабаларымыз, қартаналарымыз әрдайым миымызге сіңдіріп келділер. Бізім ветанымыз Қырым. Балалар, біз Қырымға қайтажақмыз. Әрте кеч бізім ветанымыз Қырым деп айта еділер. Шо бізім ақылымыза әрдайым тұрайды. Балалығымыздан тек Қырым татар тілінде лаф етедік. Мен бірінші сыныпқа барғанда бір сөз русша білмейдім, тек татарша лаф етедік. Амма оңа бақмадан 10 ел оқып рус мектебінде кележекте рус тілі ожасы олдым. Ве Өзбекстанда 20 ел Корниози деген мектепте ожапшы олып чалыштым. Ватандашымыз Чая, яни Жылябовка көйіне 1988 сенесі көчіп, мектепте қырым татар тілі дерслеріне негіз қоям. Келгемен мына бұл Жылябовка көйінің мектеп мүдіріне бардық. Ол мен айтты, біз қырым татар тілі дәрістері ашажақ оламыз, насылсыз, ал бараларсыз. Мен айттым, ал барарым, бұл менің ана тілім, туған тілім, керек болса оқырым деп разылық бердім. Ве сыныплар аштылар, башларым чалышмаға. Яшыма бақмай, 43 яшымда мен екінші Али тәсіл алдым. Қырым татар тілі әдебиет факультетін бітірдім университет Ахметшітте. Ве 28 ел шо Жылябовка мектебінде чалыштым ожапчы олып. Қараманымыз шымды нефақада олса да, бірінші дерс берген күнлеріні, веталебелеріні іш ұнытмай. Келген еліміз бек мамбет, бек муабет яшадық, бек балылар, бек ұмтылайдылар.
қырым татар тіліне дерс ашылғанға ана бабалар пек қуандып, әркез балларынен бер-бер оқып, ярдым етіп, мектепке кеппек фаал еділер ана бабалар. Пек шоқ байрамлар кечірдім жематмен, шинен, өзімде пек актив іштірак етедім, балларында іштірак еттіредім. Құрбан байрамы, ораза байрамы, қыдырлез байрамы, балларыны әр елі бір ерлерге кезінтеге албарайдым. Нақия өжамыз әр вақыт дерске байрам кывы азырланып, әр вақыт талебілерге ярдымжы олмаға тұрышқан. Өжа олып, әр кезінің дыққатыны желпеткен инсанлардан барысы. Милетім Қырым, чүнкі милет теле студиясы келді бізге, оларға бағышлап, милетім Қырым. Дүнияда барсың, ей анам Қырым, сен менің бітмес, түкенмес ерім. Ватаным Қырым, милетім Қырым, өлімде Қырым, түрімде Қырым. Совет үкіметі девірінде волос системасы йоқ етіліп, чая қойу ішкі районына бақам. 1925 сенесі майның бірінші күнінде қой Жылябовка адына деңіштіріле. 1926 сенесі 312 азбарда 1222 инсан яшағаны весеқаларда қала. Шымды Жылябовка қойының ең есілі башлы инсанлардан барысы Меджит Ағадыр. Ватандашымыз 1927 сенесі Джүрчі районының көген қият қойынде дүняға келген. Қойымыз біздің көгенлі қият. Оған оғай қият деп әтеділер. Оғай көгенлі. Бұғдай, арпа, әрбірші қалқызда. Қауғадан барын қалқыз барынды. Сондайлық. Ана онда өтсік оқыдық. Жоққа бармай, тынч қойының ве бұтын қырым татарларының башына сүргінлік түшем. Өз сабақтың келілі бізге, анамман, бабам барыда, Шерепе деген абам барыда, бізді отырады, балалары барыда. Бізді алып кеттілер, бабамма екеуімізді, мезарлықтың алдында жидылар қалқын, табайшын сарайын яғнына. Анда отырдықсын, анам, бабам, мен абамлар алып келді, не алса, көтергені олар алды, біз ала алмадық шиде. Біздің жібермеділер. Ана отырдық ондан сын, келді балабан машиналар, американский суда бекірлер, диз машиналары басып, біздің Воинка станциясын алып барды. Воинкада бастылар бізді. Бізге 12 километр еді Воинка. Ана ондан мініп, Жанкөйге алып келділер, ондан сын, бияқ айдап кеттілер. Жолда 22 күн жүрдік. Бізді жүгіріп жүріп, су құйдырып, су табайдық те, қаққа су алып келедік. Бақтар біз балапан балалар. Оныны қайдан аласын десең, паровозлар заплавит етсе де, суыман қайырды суы білмеймен. Аға шоңдан барып қашет етіп, солардан су алып, вагонлар қалып келіп, береді қалқа. Қараманымыз Өзбекстанның кітап деген еріне түшіп, анда яңыдан аятына башылай. 1991 сенесі кене Қырым деп ватанға қайта. 5 құрқада 60 жасын кешедім, өзім құрдым бей, 4 көзім бей. Бір өзім. Олым бар еді, жан көй беттерді. Құйы құрым шықтықсынды, қартайдық елінде құйын. Саттық аяқ бияғы ұйығыт дейді. Қартанаңман концерні зауытта. Концерні зауытта мен үші едім, кітап концерні зауытта дейді, шақырзап болды. Концерні зауытта мен баштат сырайшыл болып істедім. Сын заусқат болдым ондасын, ондасын прораб болдым, сын начальник болдым, әпсі болдым. Сау болып, біржілік болып яшамақ керек яшыларға. Мәмбет болмақ керек, яқсы лапларма кешілмек керек епсін. Қараманымызның омыр елдашы олған Зира ханым да 1927 сенесінің баласы олып, жоққа бармай сүргінлікке оғырай. Мында сұнта келді Өзбекстанға алып келділер. Тұрқы бір елге, епсім арықта су ішеміз, епсім жауырдық. Одан сұнта үшке шығардылар, үшке жүрдік, жалан-жалан башалышып, аш су бердім. Сұн бір бақты аш су беріп башадылар. Сүйіндер берейлер.
Беловка шовасы берелер. Она ауырып башлады, мандерия перестет бат. Ишкартасып бұнан, олар саветы қарып бір. Сүзіздеріні кесуға жіберділер. Ташкентте болдым. Айтылар көп-көп бөлілер. Онда да көп бөлділер. Мен сау қалдым, бір қаштай қалды қысалып. Шымды қартанави қартбаба 90-дан отселерде яшлығында чынлар ерлап топланғанларыны хатырлайлар. Сенің жерге жолыңа ал жаяр маналай, әз бір еті қатырып шайсаяр маналай, ал жақиның төпесін борлабаңыз алай, мен қайыпны өксіздеп қорлабаңыз алай. Отырғаным, тұрғаным, қалуының арты алай. Өксіздік мен өскемен жүрдім жатсам. Мен анамды туғанда сәпейдім алай. Бүкін мені көрермен демейдім алай. Оларының қызы олған Зарема ханым есе Кене ана топрағында яшағанына, ана бабасына тешеккүрлер білдірем. Бұл қырымның күндігі топок. Бұны қайда басам разветление, связь. Қойымыз яқшы, демат яқшы, қалқ яқшы, трассалар әпсі оңайтылы. Мен дәлмен бала екім, мен Нижнегорода чалышам. Енді 43 жылдан берді мен чалышамын. Шымды Меджет қартбабаның Везера қартананың 3 баласындан 19 торыны бар. Еркезге ибрет олған қартларымыз майысының 2-ші күнінде 70 ел бірабер яшағанына қайдеттілер. Мен қайнанамны 70 жылдық юбилеймен, үйленгенлер юбилеймен қайырлаймын. Оларға ұзақ өмір, дада 100 жасына кірмесінде үміт етемін, тілеймін Алладан. Ватандашымыз да чая көйіне келіп, чоқ шайларына башындан кечіргеніні іч ұнытмай. Біз бұл қырымға сөпті келген вақытлерімізді көйде бақчалар, айванчылық, түрлі-түрлі бұндай қалқоз, савхоз, о қарарда дар қалмайды, бар еді, оған оғыра шайды. Қалқта үш бар еді, чалы шайдылер, айды қалайдылер. Соңында яваш-яваш дарқалып кетті. Мені өзім зенатым ұжаман. Келдім, менде іш жоқ еді. Мен мәжбүр болдым колхозда, сон ақырана кіріп шалшымады. Ожалыққа ярым аятыны бағышлаған Ескендер аға бұтын қырымтатар халқына бойлы шиырны азырлады. Милетім, ялы бойлы, қара суылды, ақ шиықлы, қырымлысың милетім. Ақыллысын, қақрамансын, сабырлысын милетім. Литвағача, Московғача, Иранғача ат чаптырған милетім. Урал дағларында, Асия чөллерінде аюларға, қашқырларға ем олдың милетім. Көмір қаздың, орман кестің, памық жидің, сабыр еттің милетім. Ветаным деп, лагерлерде жанын берді милетім. Аз олсақта қайтып келдік, қарқ деделер топырағына, яшларымыз тілін жоймай, міллет олып, яшасынлар ветанымыз қырымда. Ватандашларымыз нен айны соқақта яшап, қоранта досты сайылған инсанлардан бірісі Алия ханымдыр. Қараманымыз 1993 сенесі чая көйіне көчіп келе. Келген еларымыз теран қиналдық, үш ең еді. Балаларын детсадқа бере алмадым. Сон бір үш шықты мектепте үшке кірдім. Балаларым өзім мен үшке алып барайдым. Қарама кіші жоқ еді. Анан сон үшке кірдім, чалышып башладым. Епсі қиыншылыққа чыдадық. Дерия бойында сарай бар еді. Анан шы сарайда яшадым, 2,5 жыл. Су жоқ. Бір көз не дейді? Үшеуміз. Екі раз кладушкада ятайдық, бір қиыншылық көрдік. Әпсіне чидайса, қиыншылықтың да көрдік, етмесілігін де көрдік. Ну, теран сабырлы болшы кеттік. Шынықы жашылар
оға чыдамайлар. Ну, теран чыдасан, башқача бола яшайш. Көй қалқы мабет, яқшы. Жашларға шы йоқта, епсі шерді чалышалар. Көпіншасы қақлар. Байрамлар бола, Құрбан байрам, Ораза байрамлар, Қыдырлес бола. Клубларда концерттер қойайдылар, балалар татарча концерттер қойайдылар, барайдық, нетейдік. 1944 сенесі бұзым халқымыз кібі көйде яшаған бұлғарларыны Орта Асияға сүргін етелер. Ве айны сенесі Тамбов ве Украина сәкенлеріні Қырым топырағына көчірелер. Шымды көйлілерінің чоқсы Бостаннен аят кечіріп, ос көйлеріні теміз тұтып, абадалаштырмаға тұрышалар. Благодаря нашему оптовому рынку, у нас он славится, кстати, на весь Крым, наш оптовый рынок, приезжают люди со всего Крыма, и Судак, и Севастополь, как бы. Вот. В основном занимаются домашним огороды, выращивают теплицы, выживают вот таким образом. То, что вырастили на огороде у себя в теплице, благодаря вот рыночку приезжают, продают. Вот. Бұл базар тек Жылябовканы дегілде бұтын сейтлер ве қырым сәкенлеріні ішінен темінлей. Мевсімге көре чалышу вақты белгілене. Мұнда келген инсанлар районның болуғыны бұтын Русеге еткізелер. Бостанларда етіштірілген мейва себзелер сейтлерінің қиметлі байлығы сайла. Базарнен бірабер инкшаф еткен көйнің әр бір шарайтлері бар. Аптека есть у нас, строительные магазины есть, продуктовые магазины тоже есть. Как бы, кстати, вот в связи с сложившейся ситуацией, вот этой пандемией, как бы мы не ощутили сильно большой проблемы вот в продуктах, сбоев, нет ничего. Магазины отработали на 100%. Көйнің табиаты Қырымның чечегі олып, козны қуандыра. Көйде әр бір ел яңы деңішмелер олып кече. Көй сәкенлерінің есаз ғайелерінден бірісі, елларда ярықлатқан чырақларыны қоймақ екен. Газ есть. Мы в 2011 году, в 2008 году начата была проведение газа. Но люди, правда, за свои деньги это провели, сложились, купили трубу. Как бы тогда попадала программа такая, вот. И в 2011 году уже впустили в эксплуатацию, запустили газ. Люди до сих пор подключаются, кто-то не смог по каким-то там причинам подсоединиться. А сегодня, пожалуйста, как бы подсоединяются потихоньку, потихоньку. Көйге кіргеніңізнен сол тарафта өзеннің четінде дыққатыңызны желпеткен биналардан бірісі бұл айны чая жаймесідір. Бұл бина жемаатымыз берді, дин жемиетінің азалары бар еді. Шынды олар көбісі үзе бұ дүниада йоқлар. Бірдене бұл жамыны алғанда ярдым еткен кішілерден, мұна менің бабам бар, о 90 яшлы инсан, берді та 2-3 дене қарт бар, яшлар бар, олар бірлікте шы жамыны колхозға пай бергенде епсін етіп, Рустемаға башчылығында алынған бір динадыр. Бұны жамы етіп, бүгінгі күнгече қолданамыз, намазларымызды кечіреміз. Әвеллері құрыжылық тақымының идаресі олған бина, енді ісе жәмеге айланды. Құрсейдаға шымды мұнда имамлық вазифесіні бежеріп, намазларыны кечірем. Бірінші намазлар бұндан 94-95 жылдардан башылып қылынып келмекте. Башта еркез очыртман илерінде етеділер, шынды ана жамыны берген сон, ана берде етіп башыладық. Шымды көргеніңіз кібі жәмінің алы айны бойледір. Амма көй сәкенлері ұзақтан көрінген. Әр вақыт диндашларымызны беклеген Аллахның еваққында арзу етелер. Бүгінгі күнде бина етіп тұра. Но ниетіміз бар бинаны бүйіклештірмек. Мына оғынде теран неміз бар, участка чығымыз. Мына бұл участкаға етмеге ниетленеміз. Ама бүгінгі күнде етіп тұра. Жематымыз сыға. Намаз ханы одасына сығалар, абдес ханамыз бар, тұрмаған етмеге ерлеріміз бар. Шо, езан беріле әр вақыт, намазға инсанлар келе. Мүштері бізде мынау базар бар,
О базардан чок инсандар, башка ерден келген инсандар да келе. Элбетте ватандашларымыз тек арекетнен бинаны бойле темыз алда тұтып, шарайтлерні яраталар. Якында біз свет өткіздік, бір өзіміздің ислам қардашымыз ярдымынен, енді гізлі шекілде бір ярдым етті, бізге свет өткізіп берді. Демізің ішінде кондиционер, ама былтырлары бек суық еді, кондиционер чалыша зималі етіп. Жұма күндері біз оны қыздырамыз, а башқа күндері адамлар көп кемейбі вақтынже қыздырып, намазларымызды қылып, үйлерімізге, ішлерімізге кетеміз. Әр афта намазлардан ғайры Құрсейт ағаның башлығында дини дерслер алып барыла. Бүгіндерде бізде шынды 5 дене инсан дин ұрф әдетлерімізді намаз қылмақ, де намаз қылдырмақ, мен өзім алып барыятырмын. 5 күнден берілі оғырашамыз, балалар өже инсанлар, яшыларда бар, асынаны қартылар, есас қарт кішілер біздермен бірлікте бола, олар оғыренмегесіне, но яшыларымыз да бекметмей, но яшыларымыз да ярамай тігіл, оларда яқшы намазға келелер, даветімізге бойын сыналар. Көйнің ең қиметлі байрамларыны да айны бұ ердем. Өзеннің янында динімізге қауышып кечірелер. Башта 1-2-3 жыл әвел ерде етедік, мына соңғы уақытта теран не болып қалды, мына бі шарайтлер доғыр келмей қалды, ет алмадық. Башта уақытлерде етедік, епсіміз мына бірде топланғанымызда болды, жамының өгінде балларын ойнатып, күлдіріп дегенде байрамлар еттік. Но кенеде, шынды де ниетіміз бүйіктір, мына құрбан байрамы не болса, Аллах қысмет етсе, жамаатмен топланып, япарық. Бөлек өйдешілерінің арасында үрмет қазанған инсанлардан бірісі Амит ағадыр. Қараманымыз 1929 сенесі ескі қырым ерлеріне айыт олған жүбелі көйінде дүняға келем. Таңда тұрғызылар келіп, екі солдат. Ана, әзірленіңіз деді, 16 күндік продукта. Жылғы ұрба алыңызды, бабам алып кеттілер, көйдақа ең қақ бері болсын. Ода кеткенде шымарлап кетті. Атларыңна ұзын түбінде, әкесі сандық көм керек. Анауың үшін кемізіліп, сандықын шығарыңызды. Сон мен қардашымман, шо үшін кемізіліп, сандықын шығардық. Араба жүкдеді, көпеклер байлық алды. Жайтырып мұнау неге кетірділерді. Садовой қатына арабама мұнда кетірділер. Сон езі семьяны бұл Шызабекір машина жүкдеділер. Анасын алып көтіп, артыман вагонға оңы бағды. Ана еді семья бір вагонға түрді. Ең қарсында жапты, пендерелерін қапында жапты. Анасы күн қауышқанда, бабама айтты, баулар ана қырымдан шықты, перекоптан өттік деді. Ана шаман 16 сүтке жол жүрді бабам. Анасын китапқа барып, китап вагызалына түрдік. Анасын колхоздарға дарқаттылар. Еді семья бір колхозға барып түстік. Ватандашымыз еркезінің көңліні көтермеге тұрышам. Чая көйіне келгеніні юзінде тебесіммен қатырлай. Мен кегемен аяғымсында байлыса кеттім. Көйінде бегендім, шөлінде бегендім. Байлысада көкке қарадым жан. Қараманымыз шынды оз айлесіне... Қырымда балалық шағында Робинзон Крузоның қырым татар тіліне тәржімесін оқығанына тарих еді. Амит ағаның қатырасында кітаптағы ер бір сатырлар бар. Мұнда бар ғама тепар деген көйге шықты. Сол ел семьяның ішінде бір ауқа парақай бар. Шемиданын ашып қарадым, бір шемидан кітап. Үстінде бір кітапын алдым, құрсыладым. Терекке Крыша шықтым, езім терегін түбінде, 4 күнде оқып бітірдім ағы. Китап Робинзон Крузоның әмінде. Сон шо китапта язғанда, Моллақай ақында езбер язған.
біздің көйде бар еді бір молла қайым, түшінгесі ет еді, ем қала қайым. Бісмилля деп сөз башлар еді молла, 5-10 күміш мен бір қозы беріңіз олды, молла қайға. Шүкір таптық сермия аш болмамыз, өлілерді бедала біз жұмамыз. Ауырса егер бір күші молла қай қатнай, өлежек деп қуана иінде жат. Амит ағаның ұмыр елдашы есе Айны Сейтлер қасабасындан олып, кене ана топыраққа қайтам. Шымды екі қарт яз күнлері бір тапшанда отырып, көй аятындан зев қалалар. Әлбетте, бұл көй сәкенлері пек мұсафыржен инсанлардыр. Қартлар есе чоқ шейлеріні башындан кечіріп, кене езлерінден тебесім жойылмай. Бөле инсанларымыз кележекке ұмыт беслеп, көйлерімізні яңыдан ұяндыралар. Келер дос ешлер, сафлар кенішлер, асыл адыңны язар көдешлер.